Алғысымды айтамын осындай қайырымдылық жасайтын адамдар бар болғанына. Мың да бір рахмет. Үйлі боламыз деп ойлаған жоқпыз. Құдайға шүкір, Аллам Рамазан айында бізге осындай шаңырақ нәсіп етті. Қуаныштымын, бәріңе алғыс айтамын. Мың да бір рахмет сіздерге. Және Аллама, бәрі Алламның қолында ғой. Бірінші, әуелі Алла, екінші сіздерде, сіздердің арқаларыңызда осындай қайырымды адамдар болғанына. Көбейе берсін істеріңе, жаңағы сәттілік, береке тілеймін. Осындай біз сияқты мұқтаж адамдар азая берсін деймін сіздердің арқаларыңызда. Мың да бір рахмет. Жалпы, осы алғашқы Мемлекеттің андай үйіне тұрдым, бірақ ол уже 6 жыл болды, алған жоқпын. Осы жақында ғана осы қайырымдылық естідім, харекет бар екен. Сөйтіп жаңағы